Футболдан Қазақстан біріншілігінің жеңімпазы соңғы турда бірақ анықталады. Бүгін кеш барысындағы Астана чемпиондығынан үміткердің бірі Қайратты қабылдады. Қазақ жанкүйерлер арасында ел классика аталып кеткен матч көпшілік күткендей тартысты басталған жоқ. Тек екінші таймда алматылық команда белсенділік танытып ойын тізгінін өз қолдарына алды. 71-ші минутта бұрыштан көтерілген допқа өзгелерден бұрын жеткен Айбол Әбікен есеп ашты. Ал ойын аяқталар тұста Жерар гол Қайраттың басындығын арттыра түсті. Қорытынды есеп 2-0. Соңғы турда Астана Ақжайықпен, ал Қайрат Ақтөбемен кездеседі. Екінші таймда Астана ойыншылары бізге біраз мүмкіндік берді. Алаңға Әбікен мен Чуманның шығуы ойын барысына өзгеріс енгізді. Біз енді Ақтөбемен болатын ойынға дайындаламыз. Егер Астана чемпион атанып жатса, оларды құттықтауға дайынбыз.